Сәлем, достар! Бүгін біз Free Fire ойнаймыз. Менің қасымда досым Ера KZ бар. Кәне, өзің каналын тірке. Достар, менің каналыма тіркеліп кетіңіздер. Каналымның аты Ера KZ. Пат не? Подписывайтесь дейді. Достар, біз Иә. отряд ойнаймыз. Қасымда Джейс деген бар, ол да біздің досымыз. Ой, ол біздің досымыз ғой енді. Қатты ойнайды енді. Көп мақтаймын. Достар, біз адам көрген кезде ғана бастаймын. Мен қартаймын екен. Иә, достар, жалғастырамыз. Так, қайда барамыз? Починок жоқ, Починок емес. Берфке барамыз. Берф, достар, Берф. Адам көрген кезде қосам. Қиып атқаныма ренжімеңіздер. Ютубқа сүю қиын болады. Достар, жалғастырамыз. Қасымда досым және бір жауымыз бар екен. Мен Жеңуге тырысамыз. Кеттік, достар. Ой, жаным мен. Өлем. Достар, топ 3-ке емес, топ 10-ға кіруге тырысамыз. Андрей 79 дейді. Адам шыққан кезде, достар, жалғастырамыз. Досым бір адам өлтірді уже. Ауеннің оғын алып алайық. Керек болып қалар. Не деп бронелген жүрмін. Скар. Иә, достар, адам шықпай жатыр әлі. Кездессе қосамын. Достар, видеомызды жалғастырамыз. Так, 25 адам қалды. 25 адам. Біз әлі Берфте жүрік. Шыға алмай жүрік. Тәтті ғой, тәтті. Адам шықса қосып атқан өлтіргенімді көрсетемін сіздерге. Қиып атқаныма дым да ренжімеңіздер. Ютубқа салу қиын болады бұны да. Топ 3 немесе топ 10-ға кіретін шығармыз. Тырысамыз енді. Мен де қатып атсың ғой сендер. Я, достар, адам шыққан кезде ғана қосамын. Достар, жалғастырамыз. Біздің 4 адам да өлген жоқ әлі, тірі жүрік қой. Құдайға шүкір, топ 1 алуға тырысатын шығармыз енді. 3 онда жақсы ғой. 18 адам қалды. 18 адам қалды, достар. Так, адам көрген кезде қосамын. Әзірше адам жоқ. Мимасагада адам. Барамыз ба? Достар, Ё-моё, мықты адамдар екен. 2 адам көрдік, атуға тырысып жатыр енді. Хедшот беруге тырысамын. Міне, достар, хедшот бердім енді. Тізерлеттік. Барамыз ба, барамыз ба енді? Кеттік. Достар, міне 2 адам көрдік, өлтіруге баратырық. Өлген ба? Не, өлтірдім? О, мен өлтірдім. Қоте, не болды, қоте? Біреу атып жатыр тағы, қақта. Тағы біреу Достар, атып бір адам өлтірдім. Екіншісін таппай қалдық. Қош, Екіншісі қайда? Екінші адам қайда? Достар, екінші адам таппай қалдық. Атып, оның бәрін атып жібердім. Ата бермеші деймін саған. Ай, қолым тиіп кетті десем. Достар, міне 2 адам, бір адам өлтірдім, екіншісін таппай қалдық. Тағы да адам шыққан кезде қосамын. Достар, жалғастырамыз. Топ 10-ға кірдік. Бір адам өлтірдік. Топ 3 немесе 1-ге кіруге тырысамыз. Хена жүргізіп алсам кез. Достар, жалғастырамыз. Міне дәу машина мініп алып, 4 адамда тіріміз. Топ 10-ға кірдік. Енді топ 1 немесе топ 3-ке кіруге тырысамыз. Сары. Адам шыққанда жалғастырамын. Достар, міне адам көрдік. Топқа кірдік қой. Достар, міне мына жақта 2 адам жүрген, өлтірейік барып. Ал, достар, сәттілік тілеңіздер. Достар, міне қиын болып жатыр. Достар, өлтірдім міне біреуін. Достар, міне екіншісін де өлтірдім. Достар, міне екіншісін де өлтірдім. Көмектесіңдер ана. Сара, бірінші мен барам. Достар, міне өлтірдік. Е, бай, мына қарасаң, емлем жатыр, абай. Әже міне. Е, кімге керек? Ауеннің оғы өзі. Маған керек, маған керек. Ол бірақ өзіне алған. Аба қойдың міне. Е, өтірік айта ме? Бля, айтшы, ойнамайын. Өтірік айтамын. Ойбай, зона. Ойбай, зона, зона, зона. Достар, міне үш адам өлтірдім. Тағы адам шыққанда жалғастырамыз. Кете. Достар, бізді ана екі адам өлтіріп тастады. Тоже үшеу. Жаман екен. Өліп қалдық. Досым шыдайды енді. Қаш, қаш, қаш. Досым, қаш. Машинамызды. Ой. Достар, міне топ 4-ке кірдік. 100% орындалмаса да 75% орындадық. Давай, сау саламатта болыңыздар, достар.